Қайырлы күн, қымбатты көрермен, армысыз ардақты ағайын. Эфир тізгінінде мен, Елдос Асан. Бүгін бейсенбі, қыркүйектің 26-сы. Бүгін сіздерді танымдық ақпараттармен қанықтырып, біраз дүниеден хабар жеткізетін боламыз. Арнамызға жаңа қосылған көрермендерге қайырлы күн дейміз. Хабарымызды жалғастырамыз. Соңғы жылдары туризм, саяхат деген терминдерді жиі естіп жүрміз. Расында, қазір әлемнің әр торабында турист тартуысы үлкен тенденцияға айналған. Сарапшылардың сөзінше, қазіргі кезде әлемдік экономикада қарқыны қатты саланың бірі туризм. Бұл сала Қазақстанда да кең қанат жайып, ел экономикасының өсіп өркендеуіне үлес қосуда. Еліміздің тұмса табиғатын, тарихи және көрікті жерлерін тамашалауға, сұлу ландшафтарымыздан ләззат алуға әлемнің түкпір-түкпірінен келетін туристердің қарасы қалың. Ішкі туризмді қолдау мақсатында менде Арал ауданы Ағеспе ауылындағы ыстық бұлаққа барып қайтқан едім. Жол сапарда қандай көрікті жерлерді көріп, қандай қызықтарға қанық болдым, бірге тамашалайық. Біз Арал ауданының орталығында тұрмыз. Жалпы бүгінгі шығарылымда Арал теңізінің төскейінде орналасқан Ағеспе деген ауылдағы жер астынан атқылап жатқан ыстық суды көрсететін боламыз. Жалпы емдік суға алыс жақын шетел мен республиканың түкпір-түкпірінен туристер келіп арнайы шомылады деген себебі судың қысы жазы ыстық болып тұрып, және де адамға ағзасына тигізер пайдасы көп дейді. Тұрғындардың айтуы бойынша бұл Ағеспе ауылына арнайы қатынайтын көліктер жоқ, десе де туристер өзінің көлігімен немесе осындағы таксистермен келісіп жетіп алады екен. Мың естігенше бір көргенін артық, біз де жолға шықтық. Тамаша, мына күздің керемет желі соғып тұр. Қазір міне екі сағат дегенде Арал қаласынан осы Ағеспеге дейінгі 1000 метр тереңдіктегі ыстық бұлаққа да келіп жеттік. Қарап тұрсаңыз, мұнда қазақтың қараш үйлері тігулі тұр. Енді бұл жалпы келетін демалушылар мен туристер үшін арнайы салынған қонақ жай дейді. Енді біріншіден осындағы табиғаттың тосын сыйын барып көзбен көрсек деген ой бар. Қараңыздаршы анау қалай бұрқылдап ағып жатқан. Енді бұл ыстық бұлақ жөнінде қысқаша ақпарат мұндағы тақтайшада жазылып тұр екен. Қарасаңыздар, шамамен 1986 жылы табылды дейін. Мұна тақтайшада үш тілде жазылған. Енді шетелдік туристер үшін де түсінікті болу үшін арнайлап қойған деседі. 1986 жылы Шымкент геобарлау мекемесімен 1200 метр тереңдіктен табылған ыстық су әлінге дейін тоқтамай ақып келеді. Енді бұл Ағеспе ауылының басты туристік аймағы болып саналады. Жазғы мезгілде 300-400 адамға дейін келеді. Бұл жерде тек қана Қазақстан елінен емес, сырты көрші елден де арнайылап келетін туристері бар. Айтып жатсыз ғой, осы емдік біраз ауруларға пайдалы деп, болған суға түсу кезінде қандай шараларды білу керек, қандай ауруларға ем судан шыққаннан кейін тұрғындар қалай сақтану керек, соған айтып өтсеңіз. Да, бұл жерде енді басым көпшілігі емдік қасиеті бар деп келеді. Бірінші кезекте осы тері аурулары, сонымен қатар буын және де салқындалу профилактика жұмыстары ретінде келіп қабылдап жатады. Бұл енді ыстық су болғасын денені қыздырып жіберу мүмкін. Жазғы мезгілде көбінесе таңғы немесе кешкі уақытта түседі, өйткені күн ыстықтығына байланысты. Сосын суға түсу өзінің регламенті 25-30 минуттан аспайды. Сосын ортасына 20 минуттай демалыс алу керек, өйткені дененің қызуы көтеріліп кері әсерін беруі мүмкін.
Байынша емдеушілер келіп, күніне бір курстың өзі 3-4 күнде келіп, танығып, алып кетіп жатады. Енді суға түсіп болғаннан кейін, одан кейін қалай қорғану керек? Суға түскеннен кейін енді бірінші мәселе ол денеңді жылыстау, жаурап қалмау. Суға түсер алдында қалың жамылғы алып алып, сонымен сақтану керек. Кейбір аурудан айықтыруға медицинаның мүмкіндігі жетпейді. Сондықтан ем алушылар ыстық бұлақтан дертіне дауаз деп келеді. Бір қарағанда жай әшейін жер астынан атқалап тұрған су секілді көрінуі мүмкін. Дегенмен тұзды су ерекше қасиетке ие. Мен немерем дертіп келген бірінші қасқа баратын. Ол ана аллергиядан бір маса шақса, бір аяқтан шақса, бір аяқ болмасын ісіп кетеді. Бір қол нетсе, шақса бір қолы полынсы ішіп кетеді. Беттен шақса бет ошым көрінбей қалады. Сонда аллергиясы бар еді. Екі күн түскеннен кейін Алланың құдіретімен, осы судың құдіретімен аллергия кетті. Құрметті телекөрермен, ыстық бұлақ басында келетін демалушылар, туристер үшін арнайы демалыс орны қарастырылған. Енді туризм саласын дамытуына ең басты себепшіні бірі үкімет болса, екінші кәсіпкерлер демекші. Бүгінгі таңда кәсіпкерлер осындай арнайы қараш үйлер қойып, демалыс орындарын салып қойған екен. Расында осындай табиғаттың тамаша сыйын барып көруге көбінде қол босай бермейді. Бірақ өңірімізде тарихи және мәдени ескерткіштерге сайт арқылы саяхаттау болатын білдіңіз бе? Жаңашылдықпен жасалған құнды деректерді облыстық тарихи және мәдени ескерткіштерді қорғау жөніндегі коммуналдық мемлекеттік мекемесінің сайтынан тамашалай аласыз. Онда көне қалаларға 3D пішінде экскурсия жасауға мүмкіндік қарастырылған. Бұл аймағымыздың тарихына қызығатын жандар үшін таптырмас құрал болып отыр. Қазірдің өзінде сайтта 150 тарихи жәдігердің виртуалды моделі жасалған. Сонымен қатар заманауи техникалардың көмегімен 33 мыңнан аса фотосуреттер мен 40 мыңнан аса аэроғарыштан таспаланған бейнелер бар. 360 градустағы панорамалық түсірілімдер тарихи қалалар мен мәдени ескерткіштерді көз алдыңызға әкеледі. Қызылорда облысының картасында екі түс көрсетілген, яғни оның жасыл түсін таңдау арқылы қала құрылысы мен сәулет ескерткіштерін көре аласыз. Ал көк түсті басу арқылы қала мен аудандардың аумағындағы археологиялық қазба жұмыстарымен танысуға мүмкіндік бар. Бұл жоба цифрлы Қазақстан бағдарламасына сәйкес және киелі жерлердің географиясы атты осы жобаға байланысты жасалған болатын. Қазіргі таңда 150 ескерткішті қамтып отыр. Жоба арқылы Қызылорда облысының аумағында орналасқан ескерткіштерді, тарихи орындарды мынау жастарға, оқушыларға және қалаға келіп жатқан қонақтарға, туристерге таныстыру мақсатында жасалып тұр. Алдағы уақытта да осы жоба өзінің жалғасын табатын болады. Саяхат деп сөз бастап отқанымыздың басты себебі ертең, яғни 27 қыркүйек халықаралық туризм күні. Жалпы сыр елі талай туристі таң қалдырған, тұмса табиғаты таңдай қақтыратын, талай тарихты ішіне бүккен көне қалалары мен киелі орындары бар. Тарихи мәдени ескерткіш нысандарға бай өңір. Саяхатшылар үшін олардың қай-қайсының да маңызы ерекше. Бірақ сол орындарға қаншалықты турист тарту ісі қолға алынған, биыл өңірімізге қанша турист саяхаттады? Осы және өзге сауалдардың жауабын бүгін эфиріміздің қонағынан сұрамақпыз. Таныс болыңыздар, облыстық дене шынықтыру, спорт және туризм басқармасының бас маманы Әл-Фараби Шүкірбаев. Тақырыпқа қатысты айтар пікірлеріңіз бен сауалдарыңыз болса, хабарласыңыздар, тікелей эфир телефоны экранның төменгі бөлігінде көрсетулі. Қош келдіңіз, мереке құтты болсын. Енді жалпы айтулы датаның сіздер үшін маңыздылығы қандай, соған тоқталып өтсеңіз? Дүниежүзілік халықаралық туризм күні дейді. Бұл 1979 жылдан бастап Испания елінде халықаралық туризм ұйымының белгісімен осы
не өтіп жатыр, халықаралық туризм күні деп. Арнайы осындай төл мереке. Енді жалпы біз өңірімізде осы төл мереке қарсаңында жалпы оқушыларға арналған, балаларға арналған жаңа қалашылық сити турлар сонда ұйымдастырып келеміз. Осы уақытқа дейін менің отаным Қазақстан деген сияқты слеттар бар. Және сол бағытта жүрген осындай іс-шараларды жүргізіп отырамыз. Жалпы бағыттағы жұмыстар осындай. Енді өңірімізге атқарылып жатқан негізгі жұмыстарға тоқталсақ, қазіргі таңда өңірімізде туризм саласының даму динамикасы қандай? Дұрыс айтасыз. Жалпы туризм саласында өсім бар, динамикада біраз өсім бар. Оған енді айтатын болсақ, статистикалық мәліметке тоқталамыз. Онда статистикалық мәлімет, ресми статистикалық мәліметте осы биылғы жылдың екінші 90 қорытындысымен жалпы келушілер саны 67 мыңға жуық адамды құрайды. Оның 3 мыңға жуығы сыртқы туристер болып саналады. Одан бөлек орналастыру орындарының да саны өсіп отыр. Былтырғы жылмен салыстырғанда 12%-ға, келушілер саны 25%-ға өсіп отыр. Сосын осы орналастыру орындарында келушілерге қызмет көрсету көлемі де жылдан жылға артып отыр. Жалпы өсім жеткілікті. Енді жалпы өңірімізде қанша туристік аймақ бар, жаңа мәдени болсын, тарихи орындардың бәрін қосқан кезде? Енді айта берсек, негізгі туристік аймақтар көп. Енді негізгісіне айтатын болсақ, туристік аймақтарда біз енді қазір соңғы уақытта туризмнің фишкасы болып табылатын өңіріміздің бес республиканың, жалпы Орта Азия және ТМД деңгейіндегі Байқоңыр ғарыш айлағын алып кетуге болады. Еш жерде теңдесі жоқ үлкен ғарыш айлағы әлемдегі ең бірінші. Осы соңғы кезде осы ғарыштық туризм бағыты жақсы дамып келеді. Яғни сұраныс туристер тарапынан жылдан жылға артып отыр. Осы ғарыштық туризмді айтуға болады. Одан бөлек бізде жақсы дамып келе жатқан сала бағыт медициналық туризм. Бұны біздің Жаңақорған ауданындағы шипажайлар кешеніне келушілердің санын артуы. Одан бөлек жылдан жылға көптеген шипажайлар салынып жатыр. Қазір 5-5 болды. Былтыр 4-5, биыл 5-шісі іске қосылды. Қазір адамдар қабылдап жатыр. Келушілер саны артып отыр. Одан бөлек зиярат ету туризмі дейді ғой. Сакральный туризм дейді бойынша. Сакралды туризм деп айтады. Бағыттары көп. Бұл бағытта бізде Қармақшы ауданындағы, өздеріңіз білесіздер, Қорқыт Ата мемориалдық кешені бар. Яғни тарихы тереңде жатқан, түркітектес елдерден келіп жатқан келушілер көп. Биылғы осы 42 жыл басынан бері сол мемориалды көруге келушілер саны 14 мыңға жуық келуші келген. Енді айта берсек, бағыт туризм бағытындағы бағыттар көп. Енді жаңа айтып жатсыз ғой, біздің шетелден 3 мыңнан аса турист келген, оның қалғаны осы отандық тұрғындар ғой, осы Қазақстанның ішкі резиденттер. Енді сол 3 мың шетелдік азаматтар көбіне сол Байқоңырдан бөлек тағы қандай нысандарды аралап көрген? Енді негізгі сол Байқоңыр, одан бөлек келетіндер, келушілердің саны мынау Арал ауданында қазір туристік әлеуеті көтеріліп келе жатыр. Қара туризмге қызығатындар ғой. Туризм бар, бұл жерде экологиялық туризм бар, бұл жерде экстремалды туризм бар. Енді айта берсек, ол туризмнің бағыты шектелмейді, сондықтан осы Аралға келушілер көп, Арал ауданына, сосын өзіміз жаңа айтып отырған Байқоңыр бар, жаңа Қорқыт Ата кешеніне келушілердің де саны, осы сыртқы келушілер санының ішінде бар. Одан бөлек мынау шипажайлар бар, сол жаққа да көбіне мынау Ресей Федерациясы тарапынан келетін келушілер, ем алушылар бар. Солар соның ішінде енген. Жаңа медициналық туризм деп айтып өттіңіз осы Жаңақорған ауданындағы шипажайлар. Біз жаңа бағдарлама барысында сюжетті көрсеткен едік. Арал ауданында Ақеспедегі ыстық бұлақ. Сонда экотуризмге жатқызуға бола ма? Оны алдағы уақытта дамыту мақсатында сіздер тараптан қандай ұсыныстар болып жатыр деген секілді? Иә, дұрыс айтасыз, сұрағыңыз өте орынды. Енді бұл Ақеспе бұлағы су астынан шығып жатқан ерекше ыстық су бұлағы болып табылады. Бұл енді бұның да туристік әлеуеті өте жоғары.
Жа айтып кеттим, Арал өңірінің туристик әлеуеті жалпы соңғы уақыттарда. Соңғы уақыттарымыз баяғыдан да бар ғой, негізі, бірақ қазір соны енді-енді біз дамытып жатырмыз, дамып келеді. Бұл ағыспе су бұлағын Алматы облысындағы Чунжа деген не бар, ыстық су бұлағы нелер орналасқан ауыл нелер бар мекен. Сол жақта қатты дамыған. Соның үлгісінде ағыспені жалпы дамытуға біраз мүмкіндіктер бар. Енді бұл жерде енді айналып келгенде сол инвестор, жақсы бір инвестор келіп өзінің несін салса, оны дамытып кетуге одан әріде жалғастыруға болады. Кәсіпкер өзінің бизнесін бастаса, жақсы пайда көзі дейсіз. Кәсіпкер тарапынан, иә, бизнесін бастаса. Енді кәсіпкерлерге жалпы мемлекет тарапынан да қолдау бар. Осы жерде айтып кетсем болады. Яғни осы туристік нысан, енді жаңағы ағыспе деп отырмыз, туристік нысанға жатады. Ол жерде енді жаңағы зона отдыха сияқты болып ашса, кейін салғаннан кейін сол зона отдыха кеткен шығының 10% мемлекет өтеп береді. Осы мемлекет қолдау шараларында. Одан бөлек жол бойы кешендері бар. Жол бойы кешендерінде қызмет көрсету кешендері бар. Осы мемлекеттік қолдау аясында оның да 10% өтеу мемлекеттік қолдауға енген. Одан бөлек туристік бағытта туристік маршруттар жүргізуге, туристік туристерді туристік аймақтарға апаруға, туристік фирмаларға автобус сатып алуға 25% өтеу бар. 8 және одан жоғары орынды автобустарға, микроавтобус деп айтылады. Оның төртіншісі, санитарлық гигиеналық тораптар бар. Жолдың бойында орналасқан болсын, қаланың ішінде болсын. Яғни осыларды күтіп ұстауға. Ай сайын 83 мың теңгеден мемлекет тарапынан қолдау бар. Енді біздің осы өңірде кәсіпкерлер осы мемлекеттік қолдауды алып, өзінің жұмысын жасап отқандар бар ма? Қанша жалпы саны? Иә, осы жаңағы жол бойы кешендерін салуға бізде 4 кәсіпкердің өтінім түсті. Біз енді оны республикалық бюджет қаржысы есебінен қаржыландыратын болғандықтан барлық бюджеттік өтінімді, барлық құжаттарын сол жаққа министрлікке тапсырып қойдық. Қазір енді қаралу сатысында. Одан бөлек санитарлық гигиеналық тораптарды күтіп ұстауға 2023 жылдан бастап жүргізіліп жатыр. Былтыр 20 санитарлық гигиеналық торапты күтіп ұстауға 20 қаржы бөлінді. Биыл 21 санитарлық гигиеналық тораптар күтіп ұстауға ақшасы облыстық бюджеттен жүріп жатыр. Енді жалпы осы айтып отырғаныңыз мемлекеттік тарапынан қолдау ғой. Бұдан өзге осы туризм дамыту мақсатында мемлекеттен қандай қолдаулар болып жатыр? Енді негізгі қолдау осы. Бұл жерде енді көп туризм саласында бір кәсіппен айналысатын адам бірден сол қандай қолдау бар деп сұрайды. Бізде негізгі жаңа айтып кеттім өзі жоғарыда. Бірақ енді әр облысында біз енді басқарма болғаннан кейін бізде тек андай үйлестіру жұмыстары жүргізеді. Біз егер бір кәсіпкер бір жобаны алып жүзеге асырам десе, біз сол кәсіпкерге сүйемелдеу жағын қызметін көрсетіп береміз. Жаңа жобаны бастан аяғына дейін қалай жүргізуге болады деген сияқты. Ары қарай енді ол жаңа сол жобасын ары қарай жүзеге асырып нысан ретінде салса, жаңағы уже келесі айтып кеткен қолдауларды, мемлекеттік қолдауларды пайдалана алады. Бізде жаңа айтып өттіңіз ғой, әуе туризм, жаңа шипажай туризм, экотуризм бізде жақсы қарқында дамып нетіп отыр деп. Енді келушілерге қызмет сапасы қалай, соған тоқталып өтесіз ба? Көрсетілетін қызметтің сапасына. Енді байқоңырдың өзіне кіріп шығудың өзі қазір оңай шаруа емес, сол қамтамасыз ету мақсатында қандай жұмыстар жүргізіледі жалпы? Біріншіден енді қызмет көрсетуге айтатын болсақ, қазір енді өзіңіз де байқап отырсыздар, Қорқыт Ата әуежайының жаңа терминалы толық аяқталды. Осы жақын арада Құдай қаласа пайдалануға беріліп іске қосылатын болады. Бұл енді ол іске қосылған жағдайда жалпы ол жердегі бүкіл қызмет көрсету, бүкіл жаңағы сервис дейді ғой, былайша айтқанда сервистің несі дұрысталады деп ойлаймыз. Одан бөлек мынау сырттан келетін келушілер енді облысымыздың, өңіріміз туралы жақсы пікірде қалу үшін мынау бізде жылда
осы қонақ үй бизнесі мен мейрамхана бизнес өкілдеріне олардың біліктілігін арттыру жөнінде семинар тренингтер өткізіп отырмыз. Жылда осында өтеді. Енді бұл жерде қазір енді жылдан жылға мемлекет жаңа әлемде енді сұраныс өзгеріп отыр ғой. Енді ол жаңағы мысалы биылға жаңа семинар тренингте темасы жаңағы туристерге өздерінің талаптарын ынталандыру бойынша болса, ол жылдан жылға сұраныс басқаша болып келеді. Сондықтан жылдан жылға өткізетін себебіміз талаптар жоғары. Әр келетін турист сол үшін әртүрлі тақырыпта өтеді жылдан жылға. Бір тақырыпта тоқтап қалмайды. Сол себепті осы семинар тренингті біз жыл сайын өткізіп отырамыз. Біліктілігін арттыру жөнінде. Одан бөлек мына гид экскурсоводтарды да оқыту жөнінде семинар тренингтер ұйымдастырып отырмыз. Енді осы археологиялық мәдени қазбалар бізде көп қой, тәуе ететін орындары. Сол жаққа турист тарту ісі бойынша қандай жұмыстар атқарылып жатыр? Жаңа идеялар бар ма? Одан басқа соған тоқталып өтсеңіз кеңінен. Я дұрыс айтасыз. Енді Қызылорда облысы жаңа көне тарихи қалашықтарға бай өңірлердің бірі болып табылады. Онда мысалы ретінде айтып кететін болсақ, негізгілері Сығанақ қалашығы, Жанкент қалашығы, Жент қалашығы, Шіркірабат деген сияқты қалашықтарымыз бар. Енді қазіргі таңда мемлекет тарапынан да ол археологиялық жұмыстарын жүргізуге ары қарай оны күтіп ұстауға жақсы қаржылар бөлініп келеді. Бізде өзіміздің басқарма тарапынан қазір жаңадан туристік маршруттар тізімін әзірлеу сатысындамыз. Осы туристік маршруттарда осы көне қалашықтардың бағыттары қамтылған, яғни мына оңтүстіктен бастап солтүстікке қарай осы 812 шақырымды құрайтын жолдың бойында осы маршрутта, туристік маршруттарда осы көне қалашықтар қамтылып кеткен. Енді ол туристік маршруттарды ертең әзірлеп болғаннан бекіткеннен кейін бұл жерде өзіміз ғана бекітпейміз, жаңа туристік индустрия саласын қызмет жаңағы жүрген мамандарды тартамыз, өздерінің ұсыныстар пікірлерін айтады. Дөңгелек үстел өткіземіз, осындай бағыттарды біз қойып отырмыз, қалай ойлайсыздар деген сияқты. Олар өздерінің пікірлерін айтады, сол бәріміз бірігіп жасаймыз туристік маршрутты алдағы уақытта. Қазір енді әзірлеп жатырмыз. Өздерінің сұраныстары негізінде бар жасалып, ол жерде жаңа көне қалашықтар бәрі қаралатын болады. Енді ол енді туристік маршрут болғаннан кейін мысалға осы жақын көршілес өңір Түркістанға да осындағы жеке кәсіпкерлер болсын, жаңа турагенттіктер болсын, тұрғындарды біразын апарып, сондағы тәуе ететін орындарды көрсететін, бізде де осы жұмыстар жүзеге асады ма сол кезде? Иә, бізде жергілікті туристік фирмалар бар. Осы енді біздің облыс жалпы транзиттік облыс деп айтсақ болады. Неге десеңіз, енді бізге көбісі бізге келеді Түркістанға өтіп баратқан, Шымкентке өтіп баратқан болғандықтан бізге тоқтап кетеді, ары қарай өзінің негізгі бағытына кетеді. Енді бұл жерде сол туристерді, келушілерді пайдаланып, мысалы бізге шипажайға келушілер бар, Жаңаорған. Жаңаорғанның ар жағында Түркістан тиіп тұрғаннан кейін сол Жаңаорғанның әлеуетін көрсетіп, одан бөлек бері қарай ана Шелідегі баласы ауысқандық петроглифтер бар. Енді бізде былайша былай батыс жағында да орындар бар, туристік дестинациялар, сол жаққа алып келуге болады. Арнайы келтіру үшін, арнайы келтіріп сөйтіп жаңағы туристік маршрутты сол жерге үйлестіріп жіберуге болады бірінемен. Бұл енді шамамен қашан жүзеге асатын жоба өзі? Туристік маршрутты енді алдағы уақытта жасайтын боламыз. Енді осы бір айлықта жобасы дайын. Ниетен жаңағы айтып кеттім, жаңа дөңгелек үстел өткіземіз. Туристік индустрия өкілдері бар, сол жақпен туристік фирмалар бар, осы жақта белсенділер бар, волонтерлар бар, солармен бірге пікірлесіп. Саяхатшыларды алып келу жұмыстары негізі турагенттіктерге беріледі ме, әлде сол осы басқарма тарапынан ба, әлде кімдер бұл жұмысты негізі атқаратын болады? Енді бізде туризм басқармасы үйлестіреді. Енді ары қарай оны туристік жаңа айтып кеттім, маршрутты біз әзірлеп берсек, сол маршрут негізінде туристік фирмаларға таратылады, ұсынылатын болады. Ары қарай сол туристік маршрутпен өздері ыңғайларына келтіріп жасай береді. Қызығушылық білдіріп жатқандар бар ма? Қызығушылық білдіріп жатқандар бар, қызығушылық білдіріп жатқандар. Белсенділер де бар туристік фирмалар ішінде. Осындай біз жасайық деп едік. Сіз тарапынан ұсыныстарыңыз бар ма? Біз енді оларды айтып отырмыз, жаңағы ертең алдағы уақытта шақырамыз пікірлерін білдіру үшін.
сол жерде енді бір талқылап жаңа туристік маршрут туристік жаңа соқпақтар мен маршруттар тізімін бекітіп алдағы уақытта сонымен жұмыс жасайтын боламыз. Осы жаңа Арал ауданында жақсы дамып жатыр дедіңіз ғой, енді туристіксі. Өткенде айтқан болатынтын, сонда бір кісімен сұхбаттасқанда 2006 жылдан бері шетелдік туристер келе бастады деп, себебі осында алғаш келген шетелдіктер әлемдік осы туристік маршрутқа біздің Арал теңізіндегі ескі кемелерді көрсетуді сонда белгілеп кеткен, содан кейін қызығып келетін шетелдіктер болды деді. Бірақ сондағы қайықтардың дені қазір темір терсекке өтіп қолды болып кеткеннен кейін қазір келушілердің саны азайып тұр. Енді сондай қолда бар дүниелерді сақтап қалу мақсатында қандай жұмыстар жасалып жатыр? Осылай жоғалып кете бермейді ме алдағы уақытта? Иә, сұрағыңыз өте орынды. Өзбекстан елінің өзі қазір сол Мойынқұм ба? Сонда Мойнаққа кемелердің басын топтастырып, сол жаққа турист тартып отыр. Осындай жұмыстар біздің өңірде де жасауға болады ғой негізі. Иә, дұрыс айтып тұрсыз. Бұл жерде қазір енді Аралдың жаңа әлеуеті, туристік әлеуеті жоғары деп мен де айтып кеттім, өзіңіз де соны айтып отырсыз. Қазіргі таңда геопарк Арал деген туристік аймағы қолға алынып жатыр облыста. Осы кеше тамыз айында ресми ашылды. Бұл жерде бұның мақсаты геопарк Аралдың енді барлық аралда орналасқан жаңағы көк арал бөгеті бар, жаңағы айтып кеткен ақ еспеміз бар, осын тартылған табандары бар Арал теңізінің, жаңағы мынау шижаға құмды құмдары бар, соның барлығын біріктіретін көрсететін геопарк Арал деген жаңағы жоба жүзеге асып жатыр. Иә, бір ай болды ау деймін шамасы. Бір айға жақындап қалды, тамыз айында ашылды. Бұл жерде енді мақсат осы геопарк Аралымызды әрі қарай дамытуымыз керек. Бұл жалпы Орта Азияда бұнда геопарк жоқ, тек Ресейдің Татарстан несінде бар, мемлекетінде, республикасында. Бұл жерде енді біз геопарк Аралды дамытып, әрі қарай оны қолға алу үшін ЮНЕСКО-ның бізге оң шешімі керек екен. ЮНЕСКО тарапынан арнайы сарапшыларды шақырып, сол геопарк өзіміздің Аралымызды сол жерде туристік әлеуетін таныстырып, көрсетіп дәлелдесек, олар сол геопарк Арал деген статус бізге беріп, ары қарай сол геопарк Арал арнайы статусы бізге белгіленсе, ары қарай сырттан шетелден келетін келушілер саны одан сайын көбейеді. Енді ресми түрде ЮНЕСКО мойындап, геопарк Арал барлығын бар дегендігін сол жерде ресми бекітілсе, ол кезде оның әлеуеті одан да жоғары дами түседі, жетіледі. Қазір қандай жұмыстар атқарып жатыр бұл геопарк? Қазір енді бұл бағытта Аралды құтқару қорының қорымен, сосын жаңа ЮНЕСКО-ның Қазақстандағы өкілі бар. Сол жақтар тарапынан енді зерттеу жұмыстары, енді кеше осы бір ай бұрын ашылған кезде сапар орталығы ашылды, визит центр деп аталды. Қазір сайты әзірленді, ресми сайты. Сол ресми сайтына кіріп көрсеңіздер, енді жалпы ақпарат, толық ақпарат алуға болады. Әрі қарай енді толық қамтылмаған, бірақ келешекте іші толтырылып отыратын болады. Оның да сайтын өткен енді ашылып жатқан жоба болғаннан кейін. Бұл жоба арқылы туристер қазіргі таңда барып жатыр ма? Қазіргі таңда енді қалай алдағы уақытта іске асса, қалай барады, жолдары қандай, соғанда тоқтап өтсеңіз? Оны енді бізде өзінің де сайты бар. Бізде басқарма тарапынан өзіміздің туристік ақпараттық сайт қазір әзірлеп жатырмыз. Уже аяқталу сатысында, осы бір 3-4 күндікте аяқталады. Қазір жаңа ішіндегі деректерін толықтырып жатыр. Өзінің сайт арқылы, өздерінің сайттары арқылы сол тауып алса болады. Қалай жаңағы Арал геопарққа бару жолдарын, кімге хабарласу керек деген сияқты. Біз арқылы өтсе де болады, сайтқа біз арнайы ақпарат көздерін жүктейміз алдағы уақытта. Енді ақпарат көздері арқылы жүргізеді, бұл жерде СМИ бар, бұқаралық ақпарат құралдары бар, әлеуметтік жаңағы желілер бар, алдағы уақытта онда жүргізуге болады. Енді жаңа Қорған ауданында медициналық
туризм дамыт деп айтып жатырмыз. Одан бөлек қарт қаратау қойнауында қаншама құнды деректер бар. Сол шипажайға ем алуға келген туристер үшін онда да туристік маршрут ұйымдастыруға болады. Бұл бағыттағында жұмыстар жасалып жатыр. Жаңа айтып кеттім, туристік маршрут. Оның ішінде де осы барлық не қамтылған жануарғанның да жануарғанда енді жаңағы көне ескерткіштер, көне жаңағы ишан нелері қожалардың да кесенелері көп орналасқан. Арнайы жаңағы мемлекеттің қорғауында тұрған. Осы жануарғанға келген келушілер жаңағы ем алушыларға осы жануарған ішінен де осындай тур өткізіп жерге болады жаңағы. Одан бөлек тау етегінде қатын қамал деген үңгір бар. Тарихта сол қатын қамал деп аталып кеткен. Ол жерде де енді өзінің тарихы бар, өзінің сол жерде деректері бар. Сол жаққа апарса болады. Одан бөлек мынау жануарған ауданында Бірлік елді мекенінде таудың етегінде бұлақтар бар деген сияқты. Енді ол жерде ол жануарған ауданында туристік әлеуеті өте жоғары. Сол әлеуетін жаңағы ескере отырып туристік маршруттың ішінде бәріміз енгізіп қойғанбыз. Студия төріне келіп, мазмұнды ақпарат бергеніңізге рахмет. Алдағы уақытта жұмыстарыңызға табыс тілейміз. Туристік маршрут іске қосылса, тағы да сұхбат ала жатармыз. Аман сау болыңыз. Күніңіздің көңілді өтуі отбасыңызбен бірге отырып, тамақтанып, сырласу, күніңізді жоспарлау болып табылады. Осы ретте ас мәзірі де маңызды. Себебі деніңіздің саулығы көңіліңіздің көтеріңкі болуы дұрыс тамақтануға байланысты. Әріптесім Айда Әрсаттар ас болсын айдарында қандай таған дайындаған екен, бірге тамашалайық. Армысыз көрермен, сіздермен әдеттегідей ас болсын айдары. Жасұлан Нұрза, сәлеметсіз бе? Саламатсыз ба. Жасұлан Нұрза, бүгін қандай тағам түрін дайындаймыз? Бүгін біз кішкене өзгешелеу оливье дайындаймыз. Бұл бізде оливье с креветками. Үй жағдайында креветтің орнына тауық етін қосса болады. Бастайық. Ол үшін бізге мынау арнайы пісіріп алған картобымызды сізге көрсетіп жіберейін. Қандай размермен турайтынымызды. Осылай кубиктап кішкентай мөлшерде тураймыз. Осындай үлкен емес кубикта тура берсеңіз болады. Оған дейін мен авокадо мен креветке жарып істей берейін. Әрине көмек көрсетеміз. Қонақтар қаншалықты бұл тағамды сұрайды бұл салаттың? Бұл салат енді классикалық оливье ғой, просто кішкене өзгертілген ғой, соусы және дополнениесі. Оңай, қарапайым, үйде бар заттармен дайындалатын. Бұл енді бізде кішкене өзгешелеу, енді ресторанға арналған креветкемен. Креветкемізді қуырып баса береміз. Көріп отырғандарыңыздай барлық ингредиентті осындай кішкентай мөлшерде турайтын боламыз. Жасұлан Мырза, сізге сұрақ. Осы повар болуды сіз өзіңіз армандадыңыз ба? Арманыңыз ба? Негізі арман дейтін ондай арман болған емес. Бірақ үйде тамақ пісіріп үйренген болатынбыз. Оңай ма аспаз болу? Оңай болғанда жұмыс оңай емес енді. Оңай жұмыс жоқ қой. Дұрыс қоя, осылай бәрін кішкене. Я кішкентай болып тұра бересіз. Енді бұл креветкемізді ашайымызды жаңағы бөлек алып қоямыз. Қуырылып болғаннан кейін. Бір 3 минутта қуырылады ғой, тез қуырылатын зат қой. Креветке қуыратын кезде міндетті түрде майымызды қыздырып алу керекпіз. Өйткені бұл морепродуктымыз іші резина болмау үшін, қатты болмау үшін. Жасұлан Мырза, осы асханаға қатысты өзіңіздің құпияларыңызды айтып өтіңізші. Қандай қызықты деректер бар, қандай құпияңыз бар сіздің? Мен деген бүкіл кухняны араластырған жақсы көремін. Мысалы, паназиатский кухняны, өзіміздің қазақи кухняны, мысалға бұл ресторанда мысалға бізде нео қазақша ет дейтін бар. Ол дейтін кәдімгі бешбармағымыз ғой біздің, бірақ кішкене жаңа үлгіде жасалған. Технологияларды араластыра беремін. Әртүрлі технология, французский еді, итальянский еді, бүкіл технологияны араластырып істей беремін. Дәл қазір Қазақстанда қандай кухня сұранысқа ие? Дәл қазір бізде қазір трендте болып жатқан ол авторлық тағамдар дейді. Авторская кухня деп айтады. Көбінесе сондай кухнялар сұраныста. Дұрыс па? Осылай тұрау керек па? Енді үй жағдайында болғаннан кейін болады олай. Бұл креветкеміз енді біреуін алып қаламыз да біз былай айтқанда безендіруге, декорға. Қалған креветке тоже ішіне тура берсек болады. Бұл салаттың ерекшелігі неде енді? Бұл жерде енді классикада авокадо қосылмайды. Бізде бұл жерде авокадо қосылған, және де креветке қосылған, және де
паста томиам дейтін. Пастамыз бар, кішкене ашылау, соны қосамыз. Авокадоны тура берейін. Міне көрермен осындай 3-4 заттан осындай керемет салатты жасап шығаруға болады. Ал енді бұл жерге майонезімізді қосамыз. Және де жаңағы айтқандағыдай паста томиамымыз. Жасұлан мырза, аспаздық жұмысты жасаймын болашақта дейтін жастарға қандай кеңесіңіз бар? Классикалық тағамдарды үйрену, ол дегеніміз жаңағы борщ, обычный тамақтар ғой, котлет, дұрыс технологиясын үйрену. Және де продуктыны пробовать етіп қорықпау, жаңа продуктыны. Осындай көп құршағымыздың жартысын саламыз да, салаттың ішіне қалғанын декорға алып қоямыз. Жақсылап араластырсаңыз болады, мен сервер тарелкасын дайын демейін. Авокадоның ерекшелігі қандай дәм тағамдарында? Авокадо қандай дәмді береді? Авокадо негізі, бұл айтқанда, ондай қатты дәмі жоқ. Бірақ ол жаңағы морит продукты бар жерлерде міндетті түрде көп жерде жүреді. Бұл айтқанда инемен жіп сияқты ғой. Франция елінде танылған осындай оливье с креветками салатымыз дайын болды. Көрермен осындай оңай жеңіл желпі заттармен үй жағдайында жасап көріңіздер. Не? Бұл декор ретінде бізде мейрамханада осылай қолданамыз. Маслины. Кепкен маслины ғой, жайтын. Жайтын. Және де? Жоқ. Және де осындай қиярымыз бар, малосольный. Өзіміз жасайтын. Бұл болмаса үйдегі жағдайда кәдімгі қиырмен болса да болады. Және де осындай микрозелень, горох. Құрметті көрермен, осындай жеңіл желпі үй жағдайында жасалатын салатымыз дайын болды. Шамамен 5 минуттың көлемінде осындай жеңіл әрі дәмді салат түрін жасап көрдік. Үй жағдайында жасаңыздар, кеңес береміз. Ас болсын. Атом электр станциясын салу бұл үздіксіз электр энергиясын өндірудің әлемдегі ең озық тәсілі. Сондықтан елде профессор ғалымдар түрлі сала өкілдерімен кездесіп, болашаққа бағытталған ауқымды жобаны ашық талқыға салып, түсіндірме жұмыстарын жүргізуде. Бүгін тікелей эфирде атом электр станциясының ғылыми тұрғыда мән маңыздылығы жөнінде химия ғылымдарының кандидаты профессор Нұрбол Аппазовтан сұрайтын боламыз. Нұрге, студияға қош келдіңіз. Енді мына АЭС салу тұрғындар арасында қызу талқыға түсіп жатыр ғой. Осының мән маңыздылығына тоқталып өтсеңіз ғылыми тұрғыдан. Жалпы атом электр станциясына келетін болсақ, ол қазіргі таңда жасыл энергетика көзіне жатады. Неге? Өйткені қазіргі таңда бізде энергияның негізгі көзі жылу электр станциясы. Ал жылу электр станциясында бізде көмір, мұнай, газ пайдаланады. Бұлардың барлығында құрамда көміртек бар. Ал көміртек жанған кезде көмір қышқыл газына айналады. Ол жаңағы бізде глобалды жылынуға алып келіп жатыр. Өйткені жоғарғы қабатында атмосфера жоғарғы қабатында жиналып, но күннен келген сәуле жерге енеді, жерді жылтып қайтадан кері қайтпайды, жерді қалатты жылтып жатыр. Енді оны жылтудың жанамақ зиянды әсерлерімен айтпай қойын, барлығы естіп жатыр, жылдан жылға жер жылынып жатыр. Алдағы уақытта өзен көлдер кеуіп кетеді, жаңағы тауларымызда мұздықтар қалмайды деген сияқты. Енді жалпы атом электр станциясының өзіне келейік. Атом электр станциясына келетін болсақ, бұл жерде жұрттың қорқатыны радиация, радиофобия құбылысы бар. Одан барлығымызда қорқамыз, оның ішінде мен де қорқамын. Енді бұл жерде энергия қалай генерацияланады, электр энергиясы. Жалпы бізде табиғи уранымыз уран 238-ден тұрады, және өте аз мөлшерде оның құрамында уран 235 деген элемент бар. Сол уран 235-пен байытып алғаннан кейін, мысалы атом электр станцияларында 2,5-4%-ға дейін осы уран 235-ке дейін байытылады. Және осы атом электр станцияларына арнайы оны салатын орындар болады. Сол орындарына ячейка дейміз, соған салғаннан кейін оны нейтронмен атқылайды. Нейтрон субатомарлы бөлшек. Оның көзі калифорния элементі болып табылады. Сонымен атқылағаннан кейін өште радиоактивті ыдырау жүреді. Мысалы табиғи уранды мысалы өндірісте қолмен ұстайды. Мен өзім оны көріп қолмен ұстап көргенмін. Ол жерде радиация бар, табиғи фон бар, бірақ ондай қатты қауіпті емес. Ал мынау атом электр станциясына келген кезде, радиоактивті ыдырау жүрген кезде, одан неше түрлі
қоршаған ортаға зиян сәулелер бөлінеді. Я, ол альфа, бета, гамма сәулелер дейміз. Ана, альфа, бета ол бөлшектер, гамма ол электромагнитті қысқа толқын сәуле болып табылады. Енді осы сәулелер бөліну кезінде орасан зор көп мөлшерде жылу бөлінеді. Осы жылуды біз су қайнату үшін пайдаланамыз. Су қайнағаннан кейін бу түзіледі, буда артық қысым болады, сол қысымның әсерінен электр энергиясын шығаратын генераторлар айналады. Жылу электр станциясында да дәл сондай, бірақ ол жерде жылуды өндіру үшін отындарды өртейді. Айырмашылығы тек осында ғана. Қалған жұмыс барлық принципі солай. Енді қорқатыны осы радиация қоршаған ортаға тарай ма? Тараса оның қоршаған ортаға зияны өте көп. Оның әсерлерін біз бұрын болған авариялардан, мысалға, ең біздің білетіміз Чернобыль апаты, Семей ядролық полигоны. Бірақ енді ядролық полигондағы атомдық бомба мен атом электр станциясын салыстыруға келмейді. Сөйтетті, бұл жерде қоршаған ортаға тарай ма дейтін болсақ жоқ, ол тарамайды. Неге? Өйткені ол жабық контурды. Арнайы жабық қоршаған ортаға радиацияны бөлмейтін арнайы қондырғыда іске асып жатады. Бізге сыртқа бөлінетін тек одан бөлінетін жылу. Сол жылумен суды қайнатамыз. Болды. Бар, осы зияны ана контурдың ішінде қалады. Тағы да қорқатын дүние, ол радиоактивті ыдырау жүрген кезде жылу бөліну шамамен 1,5-2 жылға созылады. 1,5-2 жылдан кейін оның қоршаған ортаға жылу бөлуі азаятты, ол суды қайнатуға жеткіліксіз болады. Сол кезде ол отынды алып, жаңадан отынды салып ауыстырып отырады. Осы қалдықтарды не істейміз дейтін болса, қазіргі таңда енді әлемде 400-ден аса атом электр станциялары. Біздің Қазақстаннан әлде қайда, біздің Қызылорда облысымыздан да әлде қайда кішкентай елдерде бірнеше атомдық электр станциялар жұмыс істеп тұр. Егер солар ақылды ғой, жаңағы көптеген ғылыми жоғары деңгейге жеткен елдер, егер сондай зиян болатын болса, одан бұрын бас тартатын еді. Бірақ олар бас тартпай отыр. Неге? Өйткені қалдықтарды басқару деген бар. Соны тиімді басқарып, тиімді сақтайтын болсақ, оның қоршаған ортаға зиян жоқ. Қауіпсіз дейсіз ғой? Және ол болашақтың шикізаты. Оны алдағы уақытта біз атомдық реакторлардың жаңа түрлері шыққан кезде оны сатуымызға да болады. Сол себепті мен ойлаймын, одан қорқудың ешқандай қажеті жоқ. Және, мысалы, атом электр станциясын салған кезде біздің Қазақстанға салағай өзің деп басқа елдер қарап отырмайды. Өйткені бұны қадағалайтын халықаралық ұйымдар бар. Ол халықаралық ұйымдар, мысалы МАГАТЭ-і, оны жобалаудан, салудан, салғаннан кейін іске қосу, оны эксплуатациялау, оны тоқтату және оны қалдықтарын сақтауға дейін барлық процесті қадағалап отырады. Сол себепті бізге оны қоршаған ортаға лақтырып тастауға, бір нәрсесін ұрлап жеп қоюға, оған мүмкіндік бермейді. Енді жасыл энергетика дейтін себебіміз, жаңа айттым, қоршаған ортаға жылу энергетикасы қоршаған ортаға көп зиян бөледі. Бұл зиян бөлмейді, және үздіксіз тұрақты түрде бізде тоқпен қамтамасыз етіп отырады. Неге біз жаңа күн жел энергетикасын пайдаланбаймыз дейді? Балама түрде осы олар бар ғой деп, қазіргі таңда көп әлеуметтік желілерде соған келіп жатыр. Иә, ол жақсы, мен қолдаймын. Біз оны көптеп салуымыз керек. Бірақ күніміз күні-түні түсіп тұрмайды ғой. Мысалы, бізде қазіргі таңда өзіміз ауыл шаруашылық энергетиктермен бірге қазіргі таңда жоба орындап отырмыз қаланың сыртында қалдық суды тазарту бойынша. Сол жерде энергия көзі ретінде біз күн энергетикасын пайдаланып отырмыз. Ол жерде мысалы 40 киловаттық бізде күн панелі тұрды. Бірақ ол 40 киловатты бізге күн дәл үстіне түскен кезде ғана береді. Бірақ күннен жанынан түскен кезде мысалы 20 киловаттына жанынан болғанда 20-25 кешкісін одан сайын 10 киловатт болып азаяды. Кеше күні кеше бұлтты болып тұрды. Сол кезде генерация қалай жүріп жатыр десек, 40 киловаттық панель 5-ақ киловатт энергия шығарып тұр. Ал түнде мүлдем шығармайды. Қажетті мөлшерде ала алмаймыз. Оны аккумуляциялауға болады ғой, аккумулятор алсақ болады ғой дейді. Аккумулятордың зиянды жақтарын оны айтпай қоймын, бәрі біледі, ішінде қышқыл басқа сілті деген заттарды пайдаланады. Бірақ аккумулятордың өзі, мысалы біздегі сақтап қойған өзінде түнгі уақытта 1-2 сағатқа қарай жетеді. Ал бізге мысалы күн батқаннан кейін кешкісін 6-7-те күн батып кетті, біз 1-2 сағат ұйықтап қоймаймыз, бізге әрі қарай энергия керек. Сол себепті бізде үздіксіз түнгі уақытта жел тоқтап қалған уақытта жел электр станциясына келетін болса, болмаса қатты дауыл болғанда да жел электр энергетикасы жұмыс істемейді. Сол себепті бұл бізге тұрақты энергетика көзі болып табылады. Тағы бір айтатын нәрсе, Париж келісімі 2015 жылы, Париж келісімі бүкіл жер
ғалам шарында біз көміртек құрамында отындарды пайдалануды тежеуіміз керек, азайтуымыз керек. Оған келетін болсақ, мысалға, 2016 жылы оны Қазақстанда ратификациялады, 2050 жылға қарай біз ауыл шаруашылығында пайдаланатын көміртекті отынды, дизельдегі, оны біз 40%-ға дейін төмендетуіміз керек, яғни 60%-ға азайтуымыз керек. Ал басқа салада мүлдем нөл болу керек, тоқтатуымыз керек. Яғни жылу электр станциясы, көшеде көліктер бәрін тоқтатуымыз керек. Сөзден істейміз. Ол кезде біз міндетті түрде жасыл энергетика көздеріне келуіміз керек. Жаңағы күнмен желді айттым, бірақ тұрақты бізде атом электр станциясы. Мүмкін болашақта жаңа түрлер ойланып табылар. Мысалы, сутек энергетикасы қазіргі таңда көп талқыланады, бірақ ол қазіргі таңда тиімсіз. Мысалға, судың өзінің тапшылығы көп. Жоқ, судың тапшылығы емес, ол суды табар, электролиз арқылы алады ғой. Оған электр тоғын жұмсайды. Электр тоғын жұмсау арқылы сутек алады, нақты оны өртеген кезде, мысалға, нақты 1 киловатт энергия кететін болса, мынадан 100 киловатт энергия алады. Мысалға, біреу барып, біреудің жұмысын істеп беріп, қорасын сыпырып тазалап беріп, ол үйге тағы да мен сыпырып бердім деп 1000 теңге беріп кеткен сияқты. Бұл жерде сондай болады. Сол себепті ол алдағы уақытта зерттеулерді қажет ететін дүние, қазіргі таңда дәл қазіргі ғылымның күйінде біз оны қолдан кетуге қазіргі таңда жоқ. Я 10 жылдық көкжиекте, 10 жылдық, 20 жылдық көкжиекте оның көзі көрініп тұрған жоқ қазіргі таңда. Сол себепті ол шығам дегенше біз 60 жыл тұрақты дейді ғой қазіргі таңда. Сол атом электр станциясын пайдалануымызға тура келеді. Және оның генерациялайтын энергиясы, мысалға, кез келген атом электр станциясын салғанда ең кішкентайының өзі 2 реакторлы атом электр станциясы салынады. Мысалға, қазіргі таңда жоспарланып отырған 1-2 гигаваттық әрқайсысы, немесе 1-4 гигаваттың аралығында, екеуін қосқан кезде 1-2 болса 2-4, 1-4 болса 2.8 гигаватт энергия. Бұл дегеніміз бір атом электр станциясы 10 жылу электр станциясынан бөлінетін энергияның орнын жабалады деген сөз. Сол кезде бізге жаңадан салынып жатқан жылу электр орталығы да қажет болмай қалады ғой. Қажет болмай қалады, соның орнын жабуға болады. Егер ыңғай келсе оны көптеп салған дұрыс деп есептеймін. Одан бөлек жаңағы жасыл энергетикаларын қосымша дамыта берсін. Енді бұлар салынған жағдайда экономикалық тиімді тұсына тоқталып жатыр. Экономикалық тұрғыдан да ол тиімді болып табылады. Өйткені біріншісі, біздің Қазақстанда өзінің ураны бар. Біз толық өзімізді қамтамасыз ете аламыз. Ол бір. Екіншісі, жылу генерациялап электр энергиясын өндіруге шыққан шығын бәрін есептейтін болса, қазіргі таңда осы сала ғалымдарының есебі бойынша 6-7 есеге арзан болады. Мысалы, атом электр станциясының энергия. Біз жерде мынандай алға тартатта, қазіргі таңда, мысалы, бір елде атом электр станциясы салып жатыр, оның өзіндік құны шамамен 1 киловатты 70-80 теңге дейді. Енді оны тарифтік құн мен өзіндік құнын шатастырмау керек те. Тарифтік құн, мысалға, ол келісімге байланысты. Кім салады, ол ана елмен қандай келісімге отырады деген сияқты. Соған байланысты ол тарифтік құны өзгере береді, ал өзіндік құнына келетін болса, ол әлдеқайда жылу электр станциясына қарағанда арзан болады. Енді АЭС-тің экологиялық тиімділігіне тоқталу өтесіз бе? Иә. Экологиялық тиімділігіне оны да айтып өтейін. Мысалы, біріншіден ол қоршаған ортаға ешқандай зиянды заттар бөлмейді. Энергетиканың әлдеқайда 10 есеге дейін жылу электр станциясына артық бөледі. Кемшілігі радиациялық қалдықтар қалады, бірақ радиациялық қалдықтарды қазір сақтаудың түрлі тәсілдері бар. Біздің Қазақстанда оны сақтайтын орын бар ма дейтін болсақ, Курчатов қаласында бар, 1996 жылы ядролық қалдықтарды сақтайтын сол жерде қойма салынған, сол жерде сақтау болады. Енді бізде маман бар ма дейтін сұраққа келетін болса, біздің Қазақстанда Алматыда ядролық физика институты бар, Алматының іргесінде Алатау деген поселок бар, сонда атомдық станция жұмыс істеп тұр. Ол электроэнергиясын өндіру мақсатында емес, ол зерттеу мақсатындағы реактор. Және бұрын Ақтауда бізде жылдам нейтрондар негізіндегі атомдық станция жұмыс істеген. Олда да электроэнергиясын өндіру емес, ол суды тұшыту үшін, суды қайнатады, қайттан конденсациялап, Ақтау қаласын сумен қамтамасыз еткен. Және мен айтып өткен Курчатов қаласында 3 реактор бар, оларда зерттеу реакторлары. Сол себепті бізде маман жағынан тапшылық болмайды деп ойлаймын, бірақ әр елдің өзінің технологиясы бар, сол салған ел өзінің технологиясына осы біздің мамандарымызды үйрету керек. Және маман даярлау жағына келетін болса, бізде Қазақстанда 4 жоғары оқу орны осы сала бойынша мамандар даярлайды. Ол
Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университеті, Гумилев атындағы Еуразия ұлттық университеті, Аманжолов атындағы Шығыс Қазақстан университеті, Серікбаев атындағы Шығыс Қазақстан техникалық университеті. Осы төрт оқу орны қазіргі таңда осы ядролық физика саласы бойынша мамандар даярлап жатыр. Аха, Нұрбол Мырза, біздің тікелей эфирдегі уақытымызда тәмамдалып қалыпты. Студиямызға келіп ақпараттарыңызбен бөліскен үшін көп рахмет, аман сау болыңыз. Қадірменді көрермен, бүгінгі шығарылымыз осымен тәмам. Жаңа күндеріңіз дидары қашанды жарқын, ертеңіміз айқын болсын. Сіздермен бірге болған мен, Елдос Асан. Келесі кездескенше кәсіптеріңіз келісті, жұмыстарыңыз жемісті болсын. Сау саламатта болыңыздар.